тамаша, тамаша. Билет-амат, билет-амат. Жалпы дирижер дейтін өте бір қасиетті де келі мамандық қой. Сондықтан біне бүгінде Нұрғиса Тілендиев атында мемлекеттік академиялық, ұлт, этнографиялық, фольклорлық отырар саз оркестрінің дирижері, еліміздің еңбек сіңірген қайраткері Мүсілім ағамыз келіп отыр. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Иә. Енді сіз дирижерлер неге билемейді, соны сұрайыншы бірінші сұрағым. Сіз билет алмадық қой. Біз жұмыста билеп тұрамыз ғой. Содан шаршадыңыздар ма? Енді бүгінгі тақырып. Мен қалжыңдап айтатын, жұрт неге билемейсің десе, ритм сезбеймін деп. Ритм сезбеймін деп. Тамаша, енді осы кісім жиі жұмыс істегеннен кейін, бұл біздің екінші рухани ұстазым. Сондықтан бұл кісі маған алыс емес, сондықтан бүгін менің үнемі осы кісінің алдында өнер көрсетіп, үнемі жүргендіктен, енді бүгін менің алдыма келгеннен кейін мүмкіндікті пайдаланып, әбден ағамнан өшімді алып алайын. Тамаша ішінде. Балалық шақ туралы әңгіме айтып жатырмыз. Бала күнгі Мүсілім қандай болды? Балалық шағыңыз қайда өтті? Бірінші содан бастайықшы. Содан бастаңызшы. Балалық шақ оңтүстік өңірінде өткен. Аха. Демек қызық өтті. Иә, келесі дейтін аудан бар. Иә. Ең ыстық жер ғой. Көбіміз бір тұрақты температура 40 градус болады. Жазда. Тұрақты температура 40 градус. Ал кейде 50 соған дейін кетіп қалады. Жақсы. Сол ыстық жерде өскенбіз. Көк шай ішіп, лай суға шомылып, тұңға ұнап деген сияқты. Жоқ, тентек болдым деп айта алмаймын. Өйткені үйде не болды? Шешеміз мұғалім болды. Әкемізде қатал деуге болады. Сосын ата мен әже бар. Түсіндім. Енді олардың бақылауынан шығып, бұзықтық жасау деген енді кішкене бізге қиындау болды біріншіден. Бірақ енді бала болдық қой. Балаларға ердік, кейде жасағымыз келмесе де топтан бөлінуге болмайды. Ұрлыққа да баратынбыз. Мәс саған бірінші соңда айтылмаған ақиқат ашылды. Не ұрладыңыз аға? Шок контент. Ауылдың шетінде көшенің ең бұрышында бір өзбек атамыз болатын. Соның бақшасында көп нәрсе пісіп тұрады да. Әсіресе майдың кезінде ең бірінші осы шие пісетін. Шиенің бір басқа түрі. Соны өтіп бара жатып көзіміз түседі, ана қызығамыз, қараймыз. Содан бір күні ешкім жоқ деп секіріп түстік қой енді. Көрсетпей сұрап. Содан бірінші жедік, сосын қалтамызға алдық. Содан мәз болып үйге алып келдім. Шиені көрсеткенде бәрі, о, шие келді деп, жаңа қуанады екен деп. Алып көрсем ешкім қуанған жоқ. Сол айтты, қайдан алдың деп, сол алған жеріңе апарып берді. Содан енді барғым келмей енді айтамын, мені жаңағы екінші болмайды, енді алмаймын ондай нәрсені, осын жей салайықшы деймін ғой енді. Жоқ, осылай апарып бересің түгі. Соны сол үйге апарып бердік. Кешіріңіз, жаңа атамыздан, әжемізден кешірім сұрап, міне шиеңіз енді алмаймын деп. Сосын ол кісі де соны бере салса болады, қайтып алып қалды. Соны айтамын, бір жақсы бір қызы ғой, сол ұрлаған жеміс те тәтті болады ғой, аға, иә? Сатып алғаннан гөрі ұрлап алғаннан кейін тәтті болады. Сосын не болатын, көк алма піспей тұрады әлі, әлі піскен жоқ. Сол пісуге жеткізбейміз ғой. Сол көктей жұлып алып, оған тұз қалып жатыр, иә, соны жейтін едік, иә. Сонда логика қайда, иә? Сосын сіздер енді көрдіңіз бе, көрген жоқсыз ба? Мынандай квадрат қатты қант болатын. Шақпақ қант сияқты болады. Жоқ, ол қазіргілер ол тез еріп кетеді ғой. Еріп кетеді анау. Ол одан үлкен, кәдімгі квадрат. Бір не, қазір мұздар бар ғой үлкен. Иә. Вот сол сияқты қатты болатын да. Жоқ, оны тістегенде оған күш керек. Соны біреуін алып шығамыз. Мына жақта жартынан. Соны арқа лай су ағып жатады. Енді егін суарады, үйтеді, үйтеді. Содан ағады ғой. Сол суға батырып отырасың да. Жейсін, сон нанды бір жейсін. Қанты жейсін, сон нанды жейсін. Қандай қызық тәрбие, иә. Біз бағана ата-анамыз туралы айтып жатырмыз. Енді бізді көрген көрермен енді тікелей түсініп қалуы мүмкін ғой. Мен ата-аналар қатал қарады деп айналып келгенде, бұл қазақтың тәрбиесі, адам болудың негіздері осыдан басталса керек. Шын мәнісінде мен ойламаппын. Кім біледі, сол ұрланған шиенің, сол үйден алып шыққан қанттың арқасы шығар. Бүгінде елге белгілі қазақ мәдениетінің өрге сүйреп жүрген асыл ағамыздың жетістігі осындай нәтижемен аяқталғаны шын мәнісінде қуанышты. Менің ойымша, сол өзбек ағаның үйі әлі болса, соның дарбазасының артына осы жерде шие ұрланған еліміздің еңбек сіңірген қайраткері Мүсілім Әмзе деп шие ұрланған деп ондай ол тақта жетпей қалады. Онда ол әр үйге келу керек болады. Мысалы көп қойсыңыз, біз енді балалық шақты айтып жатырмыз. Ал мектеп кезінде қандай бала болдыңыз? Мектеп кезінде алғашқы махаббат. Ой, қазір жүгін ауыртайға. Мектеп кезінде десеңіз, мен бірінші класстан бастап домбыра тарттым. Ән айттық, күй тарттық дегендей. Сол елдің алдында көп жүрдік. Осы жас кезімізден, қазіргі тілмен айтқанда звезда болдық қой енді. Мектепте жиналыс болады.
Жинасқа түстіңіз әрі? Кез келген шараның бәріне. Қателесі көрмейді ол? Шараның бәріне қатысамыз, ән айтамыз. Жиналыс болса, мен шығатынды білет бәрі. Ән айтам, күйтартам, ол түрлі-түрлі. Сосын аудан орталығында мектепке барамыз. Бұл айтқан кезде сол етерек жұрттың көзінде болдында. Сондықтан көп бұзықтық жасауға болмайды, көп жаманатын шықпау керек деген сияқты. Бір жағынан енді өзімде жаңағы маркым түсіргім келмейді. Күйден күй, әннен ән, терме, жыр, жаттаймыз ананы. Сосын кішкен есейе келе бет ашар болды. Тойға шығатын болды, құнда жігіттердің ойнап тұрған аспаптар бар ғой? Сол бұны мен ақша таптық кішкене жүріп. Содан ақарай уже кәсіби оқуға кеттік қой енді. Бірақ өткен жолым бәрі сабақ. Өмірлік сабақ болды. Қызық-қызық. Енді Мейрамбек жаңа бағдарлама барысында бір атап өтті, астын сызып өтті. Жақсы оқитын аққұба қызға ғашық болу ол кезде сәнде еді. Иә, сол сыныпта бір ақ қыз болса, және ол сабақ жақсы оқса болды ғой, бүкіл класс оныкі ғой. Иә, онда енді. Айтыңыз аға, шындықты айтайық. Так, қайда кеттіңіз? Сол сынып алғашқы махаббатқа келдік. Алғашқы махаббатқа мен екі күннің бірінде ғашық болушы едім ғой. Ой, бірақ өнер адамсыз ол кезде. Иә, екі күннің бірінде аққұба қызды көресің, ғашық боласың. Сосын шаршайсың. Үш күннен кейін шаршайсың ақ қыздан. Сосын қара торға көзің түсе бастайды. Содан жаңа айттым ғой, біз концертпен анда-мында шығамыз, нағашыларымыздың алдында барып қаламыз. Ол жақта да бір басқа ақша, басқаша көрінеді аққұбалар. Қара торлар да басқаша көрінеді біздің алдағыдай емес дегенде. Сол күннен күнге жаңағы сезім отлаулай берді десе болады. Ой, қажап, атын айта алмайсыз ғой, бірақ есіңізде жоқ. Көп қой, қайсы бірін айтасың? Мен қайсы айтасың, көп қой. Біреу айтып кетсе, халық қойса ренжиді қазір. Сыныптың ішінен мен ауданға барып оқитын едім да, мен ауданның қыздарын да көретін едім. Мен басқа балалардан. Менде таңдау көп болды дейсіз ғой. Иә, және бүкіл талай жігіт, талай арудың арманы бүгінде бір сұлудың жанжары болып отыр ғой, көрдің бе? Қандай өнердің құдіреті. Енді бүгінде Мүсілім ағамыз филармония, Қазақтың Жамбылатындағы филармониясы қарасты отырар саз оркестрінде қызметте. Және бір қызығы балалық шақтан әлі де алыстаған жоқ. Мысалы бүгін бірінші маусым, бірінші маусымда бәрі демалып жатса, сіздер жұмыс істейсіздер. Иә, бүгін арнайы мерекелік шығарылым бар, сіздерде концерт. Бізде қазір Қазақтың Жамбылатындағы филармониясы осы былтыр президентіміздің жолдауына орай, бірінші қыркүйекте жолдау шықты ғой. Сонда осы жастардың, балалардың шығармашылық әлеуетін көтеру, спорттық қабілетін дамыту мақсатында осы үйірмелерді жандандыру керек деген сөз бар. Сол сөзді жандандыру мақсатында осы филармонияда біз балалардың хор вокалы үйірмесін ашып, 7 мен 14 жастың арасында балалардың бәрін іріктеп алып, осы Бақытжан Байқадамов атындағы мемлекеттік хор капелласының кәдімгі кәсіби әртістерімен бірге сабақ өтіп, осы халық әндері, басқа да әндердің бәрін осы дауыс қою, қалай айту керек, сахна мәдениеті деген бар, солардың бәрін үйретіп, біраз уақыт дайындалды. Енді соның нәтижесі осы бүгін бірінші маусым күні кешке осы филармония залында «Әрқашан күн сөнбесін» деген атпен балалар концерт қояды. Сүйемелдейтін, бірге шығатын сол кәсіби хор ұжымы. Екінші шарамыз, ол өзіміздің оркестр, осы Нұрғыс Сәтлендиев атындағы мемлекеттік академиялық фольклорлық этнографиялық оркестрдің апамның ертегілер дейтін жобасы. Ажаркүл Тәжібаева дейтін апамыз ертегі айтып береді. Сол ертегіні осы Нұрғыс Сәтлендиевтің жазған музыкасымен, күйлерімен көркемдеп, осы бір жағынан ертегі жүріп жатады, екінші жағынан осы Тай деген компанияның LED экраны бар, соған түрлі суреттер шығады, және кеш соңында түрлі бағалы сыйлықтар беріледі. Соған дайындық жүріп жатыр. Енді бұған дейінде біз жалпы балалар тақырыбынан алыстаған емеспіз, мен осы 7-8 жыл болады. Балаларға арналған музыкалық танымдық түрлі жобала жүргіздім. Ол симфониялық оркестрмен жүргіздім. Осы ең соңғы, биылғы маусымның соңғы концертін 23 мамырда қойдық. Музыкальная Европа орысшасы. Ол 2 жыл қатарынан жүрді. Оның алдында ертегілер жүргіздік. Ол негізінен орыс аудиториясына, орыс тілді аудиторияға бағытталған болатын. Ал осы жолы біз бірінші рет қазақ аудиториясына апамның ертегілері дейтін жобаны алып шығамыз. Енді бүгін тұсаукесер болады. Егер жақсы өтсе, алдағы жылда бір жүйелі
түрде жалғастырамыз, түрлі ертегілер деп жоспарлап отырмыз. Я қымбатты көрермен, я Алматы қаласының тұрғындары, бүгін қайда барам деп ойланып отырсаңыз, соның бір жолы, бірінші маусым, бүгін сағат 3-те еу, дей ме? 2:30. 2:30, сағат 2:30, Нұрсұлтан уақытымен Алматы қаласындағы Қазақтың Жамбылатындағы мемлекеттік филармониясына келіңіздер. Ерекше кештің куәсі болыңыздар, сізді Мүсілім Әмзе және оның шығармашылық ұжымы асыға күтеді. Ал енді қайтадан балық шаққа барамыз ба? Содан, балық шақ десе, қара шаңырақ еске түседі ғой. Әрине. Сіз өскен үй қандай еді? Біздің өскен үй қазақ қоржын там дейді. Қоржын там дұрыс. Соның енді кейінгі жаңарған түрі, берірек заманауи түрі. Иә. Реставрацияланған. Шатыры үшбұрыш болатын. Қоржын там төбесі тегіс болады. Тегіс, мұнда үшбұрыш шатыры болатын. Ортадан кіресің, сосын екі жақта екі бөлме. Мына жерде пеш бар. Болды. 10 бала. 10 бала жүреді ішінде, бәрі сиятын еді, көңіл кеңеді. 7 бала, енді көп бала деп айтқаным келеді ғой. 7 бала, енді үлкендермен қосқанда сол оннан асып кетеміз ғой енді. Түгел. Бір дастархан басында кәдімгі бір қауым ел. Бір қауым ел отырамыз, Құдайға шүкір. Ол әр үйде солай болады. Әр үйде. Таңертең тұрып сиыр айдауға, сиыр малдай дейміз ғой енді. Кетіп бара жатқанда әр үйге қараймыз. Сәкінің үстінде, тапшаның үстінде шай ішіп отырады. Кемі 8 адам отырады ғой енді. Ал жиын болды десе, онда өзің есептей береді, қаншадан болады. Қандай күшті, нағыз балаша. Көп балалы болатын, әр отбасы солай болатын. Сол кездегі пеште жабылған нан дейді, табан нан деген бар. Жоқ, табан наннан бұрын тандыр болатын. Тандыр. Тандыр, біздің жақта табан нан болатын деп ойлайсың. Тандырға, мысалға, бір нан жапқанда 15-18 нан жабатын. Енді екі күнге жетпей қалады ғой. Ыстық кезінде сармаймен жесең? Иә, сармаймен жейміз. Оны әжеміз дайындап беретін. Қазіргі балаңызға жаныңыз ашитын шығар, иә? Қазіргі балаларда романтика жоқ қой. Өйткені армандайтын нәрсесі бәрі қол жетімді. Бізге романтика жетіспейді дегендей ме? Балалардың айырмашылығы бар. Әзілде де, ойлау жүйесінде де, өмір сүруінде де бар. Кейде осы сіздер ұқсап қалдыңдаймыз ғой енді. Әзілдеп айтсақ, қазір балаларым айтады, енді болады енді әзіліңіз, жарайды дейді да. Енді күлейік па дейді. Күлетін жер осы ма деп па? Күлетін жер осы ма дейді. Болмаса, енді может кішкене дайындалып келесіз дейді да. Әдей айтады. Сонда байқайым, екі арнадамыз да, екі толқында жүреміз. Олардікі бөлекше, кейде өз беттерінше күліп атады. Біздің балалық басқаша болатын енді. Қазіргі ең бір жаңағы халық үйірмені бастағанда да мақсат сондай ғой. Балалардың бос уақытын пайдалы, тиімді осы жұмыспен өткізу деген. Қазір телефон деген нәрсе бар. Егер еркіне жіберсеңіз, 24 сағат қой. Я ұйқыда қыспайды. Отыра береді. Сол кезде, мысалға, далаға шығарып басқа нәрсемен енді аулауға тұрсам, бірақ қаншалықты сәтті оны білмеймін. Оны ұнатам ба, ұнатпай ма. Әйтеуір қорқыса да, кешіргіздер, сыйласа да айтқанымыз дейді. Көрермендер соғып отыр екен. Айта беріңіз. Болды ма айтып? Үйдегідей болды. Қонақ келіп отырған кезде біреуді телефон соғып жатырады сол сияқты. Шын мәнісінде бүгін міне сіздің студиямызға келіп, жай ғана шығармашылық әңгімеңізді, жобаларыңызды айтып қана қоймай, балық шаққа саяхат жасағандай болдық. Әрине, бұл бір күннің немесе бір сәттің ғана әңгімесі емес қой. Нағыз дастарханда жайып, тандыр нанның ыстық шаймен майды жағып қойып айтатын нағыз мамыражай шақтарды естелік деп есептеймін. Сондықтан бүгінгі өтетін жоба сәтті өтсін деп тілек білдіреміз. Көрермен айтады, таңғы тілегіңіз болса, мархабат. Енді бүгінгі мерекемен де құттықтап қойсаңыздар болады, кішкентай бүлдіршіндерді. Барша балаларды, бүлдіршіндерді бүгінгі мерекемен құттықтаймын. Және алматылық бүлдіршіндер болса, көріп отырған балалар болса, бүгінгі шараға келіңіздер деп айтам. Өкінбейсіздер, бір жақсы музыка тыңдап, бір рухани байып қайтасыздар деп айталам. Және әр баланың балалық шағы мұңсыз, қайғысыз, бақытты өтсін деп тілеймін.
Ол енді әр атаның, әр атананың, әр адамның тілегі ғой деп ойлаймын. Айтқаныңызға көп көп рахмет. Біз де сізге шығармашылық табыстар тілейміз, өнеріңіз өрге жүрсін. Алдағы уақытта керемет концерттерде бас қосып, керемет бір көрермен ретінде отырайық. Арманыңыз ақиқатқа айналсын, тек қана шығармашылық табыс тілейміз. Көп көп рахмет. Рахмет. Рахмет сізге. Бүгін бізде қонақта болған еліміздің еңбек сіңірген қайраткері дирижер Мүсілім Әмзе.